оңтүстік кореяда мамандар мемлекеттік қызметкерлердің еңбек жағдайын жақсартатын амал ойлап тапты. Ел үкіметі ақылды кеңсе жүйесін енгізді. Ол ірі инвестицияларды талап етпейді. Елде мемлекеттік қызметкерлердің ұл қыздарына арналған балабақша мәселесі қалай шешілгенін және оларға кез келген уақытта кофе ішуге неліктен рұқсат етілетіні жөнінде әріптесім Владислав Цой айтып берсін. Оңтүстік кореялық мемлекеттік қызметкерлердің басты ұстанымы өз жұмысыңды өзгеге бөгет жасамай атқару. Мәселен, телефонмен арнайы бөлмеде ғана сөйлесуге болады. Принтердің де дыбысы шықпайды. Өйткені олар үшін жеке бөлме қарастырылған. Ал маңызды шаруаларыңыз болса, оны арнайы кабинетте атқарасыз. Кеңсенің іші жайлы, әрі қызметкерлердің жүріп тұруынан ыңғайлы. Мұндағы мамандар бір-біріне қарама-қарсы отырады. Оларды оқшаулайтын қабырғалар алынып тасталған. Есесіне кездесулер мен келіссөздер жүргізуге арналған бөлмелер пайда болды. Еңбек өнімділігінің артуына жұмыс орнының жайлылығы соның ішінде кофе ішетін орынның болуды әсер етеді. Бұл қызметшілердің жұмысқа деген қабілетін арттырды. Смарт кеңсені құрудағы басты мақсатымыз жұмыс тиімділігін арттыру, сондай-ақ краудинг жүйелерін қолдануды жоспарлап отырмыз. Ол қызметкерге кез келген компьютерден жұмыс үстеліне кіруге мүмкіндік береді. Оңтүстік корейлік кеңсе қызметкерлеріне кофе тегін беріледі. Айтуларынша, бұл адамды сергітіп, жұмысқа деген қызығушылықты арттырады. Сондай-ақ жұмысшылардың бос уақытта спортпен айналысуға мүмкіндігі бар. Ал олардың балаларына арналған балабақша кешеннің бірінші қабатында орналасқан. Мен атам мен әкемнің жолын қуып, мемлекеттік қызметкер болдым. Мұнда жұмыс істеп жүргеніме 6 жылдың жүзі болды. Смарт кеңсенің арқасында тынығатын арнайы орын және келіссөздерге арналған бөлме пайда болды. 2012 жылы үкіметтік кешен Сеулден Седон қаласына ауысқалы ел астанасында көлік кептелісі азайды. Қазір мұнда сондай-ақ күн энергиясынан қуат алатын балабақшалар мен фермаларда жұмыс істеп тұр. Талғатбек Абдығожаев, Владислав Цой, Ли Санхён, Хабар 24, оңтүстік Кореядан.